Қазақстанда жылына 5 миллионға жуық адам екпе алады. Олардың 1,3 бөлігі балалар. Емхана мамандары осылай дейді. Армысыздар, эфирде диагноз бағдарламасы. Бүгінгі шығарылымда қызылша ауруы жайлы айтып, адам папилома вирусына қарсы екпе. Қашаннан бастап енгізілетіні жайлы сөз қозғаймыз. Тұмауға қарсы екпе, сары аурудан сақтайтын вакцина, қызылшаға қарсы салынатын препараттар. Адам дүниеге келгеннен бастап, мектеп бітіргенге дейін екпе алады. Медициналық карта алуан түрлі ауруға қарсы вакцина алғаны жайлы жазбаларға толады. Бұрын жұқпалы дерттің таралуын тоқтату үшін ойлап табылған препараттарға күмәнмен қарайтындар да көп, бірақ олардың пайдалы екеніне сенетіндер де бар. Мынау дұрыс, ал мынау бұрыс деп кесіп айтудан аулақпыз. Өйткені балаға екпе жасату һәм жасатпауды ата-ана ғана шешеді. Сондықтан біз осы процестің қалай және не үшін ұйымдастырылатынына тоқталуды жөн көрдік. Жалпы бізде инфекциялық аурулардың өзінің мезгілділігі болады. Қазір біз көктем айының соңы, май кез, сондықтан да бірінші кезекте ішек инфекцияларының орын алады. Одан кейін бізде жаз кезінде энтеровирустық инфекциялар орын алады. Сонымен қатар қазіргі кезде бізде осының ішінде орталық жүйке жүйесін зақымдайды, энтеровирустық инфекциялардың ішінде серозды менингиттер. Олардың саны әзір біздің ауруханада науқастардың саны күннен күнге ақырындап өсуде. Қанша? Нақты статистикасын айта алмаймын, бірақ 2 күн алдын бізде шамамен 4-5 науқас болды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мен ауруларды бақылау және алдын алу орталығының мәліметтері бойынша әлемнің әртүрлі аймақтарында қызылшаның таралу қаупі болды. Қазақстанда да көктемде осы аурудың тіркелуі жиілегені байқалады. Бұл бізде өте тез жұғатын жоғарғы тыныс жолдарын, сонымен қатар өкпені, орталық жүйке жүйесін зақымдайтын, ауа тамшылы жолмен берілетін инфекция болып табылады. Әсіресе балаларда жиі кездеседі. Қазіргі кезде статистика жүгінетін болсақ, 2023 жылы бізде жалпы 169 науқас тіркелген күдікпен, соның ішінде зертханалық түрде 107 науқаста дәлелденіп отыр. Қызылша жедел вирустық инфекцияға ұқсас түрде өтеді, яғни жөтел, бөртпе және температура болады. Бұл негізгі 3 симптом. Әрине, осында жағдайда дәрігерге қаралу керек. Әрине, бұл инфекция бізде өте белең орын алып отыр қазір. Жалпы біздің мемлекетте ғана емес, басқа мемлекеттерде де әзіргі күнге де науқастар бар. Мысалы, біздің ауруханада қызылшамен жатқан балалар бар. Бұл бізде бірінші кезекте вакцинация алмаған балалар. Жалпы статистикаға сүйенсек, 2023 жылдың қаңтар айынан бастап қызылшамен тіркелген балалардың 70-75% екпе алмағандар дейді дәрігер. Иммунизация кори. Қызылша ауруына қарсы иммундау, яғни екпе бала 1 жасқа толғанда басылады. Кейін мектепке барарда 6 жасында тағы бір рет жасаймыз. Биыл көктемде бұл ауру өршіп кетті, сондықтан біз ақпараттандыру жұмыстарын күшейтеміз. Екпеден бас тартатындармен сөйлесіп, препараттардың қалай әсер ететіні туралы түсіндіріміз. Діни көзқарастарға байланысты бас тартатындар бар, бірақ мен өзім ондай аналармен жеке сөйлесіп, бәрін түсіндіремін. Кейбірі вакцинаға келіседі. Көп жағдайда ата-аналар сол орталық жүйке жүйесінің ауруларымен қорқып жатады. Екінші сол аутизм және де діни ортада жүрген адамдарды жасатпаймыз, бізді Алла тағала қорғау керек деген, біз енді мұсылман халық болғандықтан, бірақ діни мамандардың өзі, олардың өзі вакцинацияның қажеттілігін негізі айтып отырады. Сондықтан да олай жасаған мүлдем дұрыс емес. Бұл аурулардың жалпы басқа да инфекциялардың аурулардың алдын алуының бірден бір дәлелді шарасы бұл бізде вакцинация. Біз тек осы вакцинацияларды алғанның арқасында біз қаншама ауруларды қазір жеңіп отырмыз. Қызылшаның көп таралуы бұрын да болған. Сондықтан дәрігерлер коронавирус пандемиясының осы ауруға қарсы вакциналауға қатты әсер етпегенін алға тартады. 2018-19 жылы өте үлкен вспышка болды. 13 мыңға дейін науқас тіркелді Қазақстанда, соның ішінде қателеспесем 19-ы өліммен аяқталды.
бұл инфекция несімен қауіпті, я? Бұл инфекция бізде, жаңа мен айтып өттім, жоғарғы тыныш жолдарын, төменгі тыныш жолдарын, яғни ол пневмониялар, аттиттерді, яғни бактериалды инфекцияның қосылуын тез шақырады. Сонымен қатар біздің қорқатынымыз ол орталық жүйке жүйесі, менингитті, менингенцефалитті өзінен кейін тудыруы мүмкін. Сонымен қатар ең қорқатынымыз бұл бізде панэнцефалиттер. Панэнцефалит дегеніміз, яғни инфекциямен ауырып өткеннен кейін, шамамен 2-10 жылдан кейін баланы орталық жүйке жүйесінің тінінің зақымдалу болып тұрады. Яғни бұл жағдайда бізде өкінішке орай өліммен аяқталады. Ондай науқастар бізде өкінішке орай бар. Яғни 2018-19 жылы көп ауырғандықтан біздің ауруханаға келіп түсті ондай науқастар. Әрине ол жиі кездеспейді, бірақ кездескен кезінде де осындай жағдаймен аяқталады. Емханаға келген ата-аналарды да сөзге тарттық. Байқағанымыз, көбі қызылшаға қарсы екпе салдыруға оң көзбен қарайды. Я салдыртамын, мен прививкадан қарсы емеспін. Қорықпайсыз ба? Мен алдында балаларын бәрін алдырғам. Құтан прививкаға ол керек деп ойлаймын. Өзім ойым керек деп ойлаймын балаға. Салдырттым, тек температура ғана болды, басқа ондай ешкімде болған жоқ. Бір жасқа толғанда қызылшаға қарсы екпе салдыртасыз ба? Салдыртамын, балама керек. Қызылша бұл вакцинаға бағынатын инфекцияны, вакцина управляемый инфекция деп айтамыз. Яғни ең бірінші айтатынымыз, біз әрқашанда міндетті түрде вакцинация алған дұрыс. Вакцинацияға тоқталып өтетін болсам, қысқаша бұл ККП вакцина деп аталады. Яғни қызылша, қызамық, кор, краснуха және паротит инфекция комбинированный вакцина. Бұл үш инфекцияға қарсы. Ауырғаннан кейін, яғни ер балаларда архитті тудырады, яғни бедеулікке, бесплодияға алып келеді болашақта. Ең қауіптісі, сонымен қатар панкреатит, менингитті шақырады, яғни осы басқа да аурулар шақырады, бірақ біз ең қорқатынымыз бұл ұлдарды, жаңағы айтып өткен бедеулік және де менингит. Сондықтан да бұл инфекцияға да біздің елімізде вакцинация бар. Енді бұл вакцина қай уақытта жасалады, я? Бұл вакцина бізде бір жаста жасалады, яғни 12-15 ай деп айтамыз, бір жасында біздің еліміздің күнтізбесінде бар. Бір жаста екінші ревакцинация 6 жаста жасалынады. Әрине, қызылшаға қарсы вакцинаның да өзіндік реакциялары бар. Мысалы, мамандардың айтуынша, екпе алған соң 7-10 күннен кейін бөртпе болуы мүмкін. Ол 2 күннен кейін қайтады. Вакцина салған жерде аздап бұлшық еттердің ауруы да мүмкін. Бір жастағы балаға вакцина салғаннан кейін міндетті түрде 6 жасында ревакцинация жасауға кеңес береді. Бұл бізде 15 жылға бұл инфекциядан қорғайды. Бірақ дейін балаларды біз жасы толған балалар бізде егерде барлығы вакцинацияны алатын болса, осының арқасында бізде коллектив иммунитет пайда болады. Сонда біз бір жасқа толмаған балаларды солардың арқасында қорғай аламыз. Иммунитеті нашар балада бұл инфекция өте ауыр түрде өтуі мүмкін. Дәрігерлердің айтуынша, ауру асқынып кетсе, науқас көз жұмуы да мүмкін. Жалпы ата-аналардың ішінде вакцинацияға қарсы көрсететін ата-аналар бар. Әзір көрінге дейін бұл бізде тек біздің мемлекетте емес, жалпы бүкіл әлемдегі сондай өзекті мәселелердің бірі деп ойлаймыз. Прививка ма? Yeah. Прививка салдыртамын мен, бүкіл балаларыма салдыртқанмын. Сіз жалпы екпеге қарсы? Қарсы емеспін. Қазіргі ауруларға неше түрлі аурулар болып жатыр ғой. Соған қарсы тұрады ғой екпе деген. Ешқандай қарсы емеспін. Қайта салдырту керек. Туылғаннан бастап барлығын алып жүрміз. Қызылшаға қарсы ұжымдық иммунитет вакциналау өте жоғары деңгейде болса ғана қалыптасады. Бұл ауруға қарсы вакцинаны тұрғындар тіркелген жері бойынша өз емханасынан алуына болады. Бағдарламаның екінші бөлімінде біз адам папиллома вирусы жайлы айтамыз. Бұл жатыр мойны қатерлі ісігіне әкелетін инфекциялардың бірі. Кейбір микроорганизмдер және де адам ағзасындағы қатерлі ісіктердің дамуында байланыс бар екендігі ол 20-шы ғасырдың бастарында уже белгілі болған, дәлелденген. Мысалға айта кететін болсақ, гепатит Б
инфекция дегендер, ол бауырдан қатерлі ісіктердің дамуын алып келеді. Және де хеликобактер пилори, ол асқазанның қатерлі ісігінің дамуын алып келеді. И сол сияқты осы адамның папиллома вирусы, ВПЧ, ол жыныс ағзаларында әйел кісілерде және де еркектердің жыныс мүшелерінің қатерлі ісіктердің дамуын алып келеді. Национальный календарь прививок. 2020 жылдың 24-ші қыркүйегінде үкіметтің 612-ші қаулысымен екпелердің ұлттық күнтізбесі бекітілді. Вакциналау ауруларды алдын алудың басым бағыттарының бірі. Жыл сайын 5 миллионға жуық адам вакцина алады. ВПЧ негізінде адамдарда әйел кісілерде және де ер кісілер арасында тері қабаттарын және де шырышты қабаттарды сақымдайды. Ол вирустың бір қауіптілігі, ол вирусты жұқтырғаннан кейін бірден белгілері пайда болмайды. Сондықтан да оны жұқтырған адам сразу білмеуі мүмкін. Ол, когда организмде уже иммунитет төмендеп, симптомдары пайда болған кезде ғана, ол, получается, ол уже бірнеше жылдар өтіп кеткен кезде ғана, ол вирусты жұқтырғандығын білуі мүмкін. Вирус негізінен жыныстық жолмен жұғады, бірақ кейде тұрмыстық жолмен де таралады. Адам папиллома вирусы ұзақ уақыт ағзада симптомсыз жүруі мүмкін, бірақ иммунитет нашарлағанда бірден кандиломалар түрінде біліне бастайды. Сол кезде гинекологқа қаралу керек. Адамның папиллома вирусының 100-ден астам түрлері белгілі. Оның ішінде именно қатерлі ісікке алып келетін қауіптілігі жоғары деген вирустар өзі 15-20 шақты вирус бар. То есть осы вирустарға біз мазок алған кезде анықталып жатса, потом барып тексеріп, но уже анықталған кезде оны емдеген кезде результат алдын алғанға қарағанда уже кішкене кештеу болады. Адам папиллома вирусын жұқтырғаннан кейін оны толық емдеу мүмкін емес дейді дәрігер. Ол бір рет организмде пайда болса, өмір бақи қалады. Ал ақ халаттылар оның симптомдарын басып, қабынуға қарсы ем жасайды. Бірақ ол ағзадағы вирусты 100% жоймайды. Вирусты ерте анықтап және де жыныс мүшелерінде, еркекте болсын, әйелде болсын, қатерлі ісіктердің дамуының алдын алудың бірден бір жолы ол осы вирусқа қарсы вакцина жасау болып табылады. То есть бізде осы Қазақстанда алатын болсақ, ол жылына 1,5 мыңнан астам адам жыл сайын осы жыныс мүшелерінде, то есть жатырдың қатерлі аурумен анықталып жатады жылына. Және де осы қатерлі ісіктен жылына 500 мыңнан астам адам қайтыс болып жатады. Осындай көрсеткіштерді азайту үшін Қазақстанда келер жылдан бастап адам папиллома вирусына қарсы екпе жасау жоспарда бар. Мұндай тәжірибе бұрын да болған, бірақ оның жанама әсері байқалғандықтан бұл науқанды тоқтатты. Бұған дейінгі да вакцина жасалған кезде Павлодар қаласында сол қыздар арасында 2 қыз осы вакцинадан кейін кішкене әлсіреу және де есінен тану болған. И сол себепті де ата-аналар қарсы болып вакцина жасау тоқтатылған болатын. Но басқа мемлекеттерді алатын болсақ, осы вирусқа қарсы вакцина қабылдайтын мемлекеттерде осы рак аурулары, именно жыныстық мүшелердің қатерлі ісіктері ол әлде қайда аз. Осы себептен де мамандар адам папиллома вирусына қарсы екпе болашақта жатыр мойны рагының таралуына тосқауыл болатынына сенеді. Бізде жоспарда 11 жасар қыздар арасында келесі жылдан бастап жасалынады және де ол 2 кезеңнен тұрады. Бір жылдың ішінде, то есть 2 рет вакцина жасалады 11 жаста қыздарды. Болды. Ол қанша уақытқа дейін қорғайды осы инфекцияны? Бұл бүкіл басқа да осы вакциналар сияқты, ол өмір бойына адам организмінде осы вирусқа қарсы, адамның папиллома вирусына қарсы антитела, антидене қалыптасады, және де ол өмір бақи ол организмінде уже болады. Бір рет қалыптасқан антидене организмінде өмір бақи ол тұрады. Осы тұста ескеретін жайт, вакцина алғандар қатерлі ісікке ешқашан шалдықпайды деп кесіп айта алмаймыз. Оны білем, оған енді оған өзім сене қоймаймын да, шынымен. Бір ойым қарсы боламын, ол бала 25 жасына келгеннен кейін бірақ нақтысын біледі ол. Десе болды ма, болмады ма, 11 жасында жасаған прививка білмедім енді. Мыналар енді көрілген, істелінген, нақты білгеннен кейін істелін істеймін да. Анаған шыны керек сенім жоқ.
келес жылдан бастап ВПЧ-ға қарсы екпе басталады екен 11 жастағы қыздардан. Салдырам, я қызым қазір жетті. Бүкіл қатерлі ісіктердің ішінде жатыр мойны рагы 5-ші орында тұр. Қауіпті сырқаттан аман қалмайтындар да бар. Бірақ әрине бәрі индивидуалды түрде науқастың жалпы жағдайы мен ісіктің сатысына байланысты. Сондықтан келер жылға жоспарланған вакциналау бұл сырқатты түбегейлі жоймаса да ауру санын азайтуға сеп болады деген үміт бар. Дегенмен жасөспірімдерге адам папиллома вирусына қарсы екпені салдыру не салдырмау шешімін ата-аналар қабылдайды. Соңғы сөз солардан.